қазақ хандығының 500 жылды биыл тойланып жатыр келінін. Бұның әлеметтік жаңа қоғамға беретін маңыздылығы неде? Егер де біз көз шалып қарайтын болсақ, бұл мәселеге қоғам дайын емес еді. Алдыңғы жылдары, жаңа тәуелсіз жылдарында бұл мәселеге біз көңіл бөлмейтін едік, бөлген жоқпыз. Бұның тойлау мәселесі бізге маңыздылығы неде? Бұл жаңағы 500 жыл қазақ хандығы құрылуы басында тек қана тарихпен айналысатын ғалымдардың ішінде ғана пікірталаспен ғана жүре беретін еді. Ал қазір бұл халыққа кеңінен таралып жатыр, халық біліп жатыр. Біздің мемлекетіміз, біздің хандығымыз қай жылы құрылды? Тек қана мамандар ғана емес, тарихшылар ғана емес, бір-бірімен пікір алысып, пікір жаңағы ақпаратты білетін. Бұл ең басты маңызды жаңағы тарихи ғылымның жетістіктері, қазір зерттеліп жатқан ғылыми нәтижелері қоғамға таратылып жатыр. Осы тойлау аясында жаңағы бұқаралық ақпарат көздерімен бүкіл жай қарапайым халық, ауылдағы отырған болсын, қаладағы отырған болсын, ол сантехник болсын, ол инженер болсын, ол математик болсын, барлығы осы жаңағы бұқаралық ақпараттар арқылы біздің қазақ хандығы құрылу жайлы көптеген ақпарат алып жатыр. Ол міне осында жатыр эффект. Бүкіл жаңағы қоғам біле бастады. Қоғам жаңағы сұрақ туындай бастады. Біздің мемлекетіміз негізі қай жерде құрылды? Соған жаңағы біз осындай жаңағы тойлау арқылы халыққа жеткізіп жатырмыз. Әрбір түкпір-түкпірге, әрбір жаңағы әртүрлі мамандағы саладағы мамандарға жаңағы халыққа жеткізіп жатырмыз. Ол бірінші эффект. Екінші, біздің қазақ халқы біріктіретін ол тек қана бір тарих болады. Бізді тарих қана біріктіреді. Ғұлама адамдардың айтуы бойынша тарихы тереңде жатқан халықтың болашағы зор дейді. Біздің қазақ халқының тарихы тереңде жатыр. Сондықтан біздің қазақ халқымыздың болашағы зор деп ойлаймын. Оған жаңағы біз атсалысып жатырмыз, зерттеулер жүргізіп жатырмыз. Ол зерттеулер тек қана кітап беттерінде ғана емес, жаңағы тек қана мамандарға ғана емес, ол жаңағы ол ақпараттың барлығы халыққа таратылып, оқытылып беріліп жатыр. Осы да жатыр. Жаңағы маңыздылығы. Ол жаңағы осы жаңағы 500 жыл тойлауымыз бұл қазақты біріктіретін фактор болып саналады. Қазақтардың жаңағы сана сезімін оятатын фактор болып саналады. Әрине, әрбір жаңағы қазақ деген өзінің жаңағы осы мемлекеттің патриоты ретінде сезінетін ол өзі айтады. Кез келген айта алады. Міне, біздің мемлекетіміз осы жерде құрылған, осындай хандарымыз болған, осындай ескерткіштеріміз болған, міне осындай жүйеміз болған дейді. Осындан біз көп жұмыс істеп жатырмыз. Ол әрине жаңағы тойлауда тек қана жаңағы мен бірақ қана ұсынысым, бірақ қана алаңдататын жағдай ол жаңағы осы 15-ші жылы 500 жыл болды деп тойлап, оны сосын ары қарай ұмытып кету. Ондай болмау керек. Ары қарай жаңағы ғалымдар зерттеле беру керек. Ол зерттеулер жаңағы тек қана монографияларда жай ғана мақалаларда ғана жатып қалмау керек, ал осында жаңағы бұқаралық ақпараттар арқылы халыққа таратылып отыру керек. Халық біліп отыру керек бұл зерттеулердің бәрін. Ол өйткені бізге қазақ халқының біріктіруіне ары қарай жоспарлануына тарихты білмесек біз болашақты жоспарлай алмаймыз. Сондықтан осындай эффект арқылы жаңағы ол қалып қалмай ары қарай жаңағы дамып осы кездерді бәрін зерттеп, мемлекеттік негіздерін зерттеп, қазақ ханның құрылуының әртүрлі жегжейін бәрін зерттеп, ары қарай осындай зерттеулер жалғаса беруге мен сондай үміттемін. Осы бір ақ жылмен ғана бітіп қалмай. Бірінші қандай зерттеулер жүргізу керек? Ол біз жаңағы полдың бәрін таптық, қасында бірнеше жерлер таптық, бірақ ол жерлерді біз алған жоқпыз. Бізге қазір керектісі ол антропологиялық материал. Антропологиялық материалдарды алсақ, тістерінен жаңағы ДНК-сын жасап, ол ДНК жаңағы төрелердің қанына несіне сәйкес келмейді. Егер сәйкес келсе, біздің тұжырымымыз шындала түседі. Жаңағы жаратылыстану ғылымдарының әдістерін қолдана отырып, біз шындала едіміз. Екінші, мынау жаңағы ескі карталар тауы. 16-шы, 17-шы ғасырлардың. Егер де осы ескі карталарда осы атаулар, гидронимдер қалса, сонда болса, онда бұл ескі атаулар бұрыннан келе жатқан атаулар болып саналады. Бұл да дәлелдей түседі. Сондықтан біздің ойымызша осындай жаңа кешенді зерттеулер жүргізіп, жаңа айттық, электромагниттік сканер жасау. Ол сканер арқылы жаңағы жерлерді тауып, одан жаңағы антропологиялық материалды алып, ДНК-сын жасау. Ескі карталармен жаңағы сол атауларды қалса,
онда біздің тұжырымыз бірнеше жаңағы фактілермен дәлелдене түседі. Сондықтан біздің ойымызша осы Қорғалжын жазық даласында қазақтардың ең алғашқы сұлтандары Жәнібектің кесенесі Жәнібекке арналған деп ойлаймыз. Оған жаңағы қазір 500 Қазақ хандығының 550 жылдың тойы аясында біздің ойымызша бүкіл жаңағы мерейтойдың барлығы Шу мен Таластың өзенінің бойында болады, оңтүстікте болады. Бұны жаңағы бұл мерейтойды жақсы бітіру үшін менің ойымша Қорғалжын маңында осы ескерткішті археологиялық қазба жұмыстарының негізіне, сызбаларына негізделе отырып қайта қалпына келтірсе бұл кесенені. Қазақтың ең алғашқы сұлтандары Жәнібекке арнап ескерткіш сол мавзолейді қайта қалпына қойып көтерсе, ол бізге қандай жаңағы жағдай туғызады? Бұл біріншіден бұл жаңағы Қорғалжын маңында дамып жатқан экотуризмге келеді. Бәрі жаңағы келіп жатқан туристердің бәрі қазақтың ішкі туризм болсын, бәрі келеді жаңағы экотуризммен жаңағы біздің қазақ ханында жаңағы осы бірінші сұлтанымыз Жәнібекке арнап ескерткіш тұрылып тұрады. Ол бірінші. Екіншісі, бұл Астана маңының тарихын тереңдей түседі. Тереңдей түседі. Астана ол жерде бұрынғы сол қазақ ханның кезінде де бір саяси шешулер болды, жазғы резиденциялар болды дейміз, немесе жаңағы сол алғашқы хандарымыздың жайлаулары болды дейміз ба. Сондай үлкен жаңағы тарихын тереңдей түседі, салмақтай түседі. Ол бір. Екіншісі, әрине бұл ескерткіш біздің жаңағы тәуелсіз Қазақстанымыздың жаңа мемлекетімізді көрсететін, мемлекетіміздің тарихы тереңде жатқан көрсететін сондай бір жаңа ескерткішке айналады. Бұл идеологиялық жағынан да жақсы. Сонымен ойымша жаңағы Қазақ хандығының 550 жылдың тойлауы осы Астана маңында Жәнібек сұлтанымызға үлкен жаңағы ескерткіш тұрғызып солай бітуге тиісті деп ойлаймын.